Şaharımızda Семей қаласы аумақтық референдум комиссия төрағалары мен мүшелерінің қатысуымен оқыту семинары өтті. Жалпы қала бойынша 149 учаскелік комиссия, аймақ бойынша 1043 комиссия мүшесі бар. Толығырақ алдағы сюжетте. Референдум өтетін 5-ші маусым жақындаған сайын семейліктердің қатысуымен түсіндіру жұмыстары мен семинарлар өткізілуде. Абай атындағы кітапхана мен Достық үйінде аумақтық референдум комиссиясы төрағаларының қатысуымен комиссия мүшелеріне арналған оқыту семинары өтті. Көп жағдайда іс-шараның сапалы өтуі мен нәтижесі комиссия мүшелерінің жұмысына байланысты. Осыған байланысты кездесу соңында комиссия мүшелері сертификат алу үшін тестілеуден өтулері қажет. Бұның енді тәртібі қайсыған қандай көңіл бөлу керек, ерекшелік. Соның барлығын баяндап, өзі арналған жаңа дәрістеріміз бар, содан кейін практикалық сабақ сияқты, мынау кейс деп атайды, онда да қойылған сұрақтарымыз бар, соны талдаймыз, түсіндіреміз, одан кейін олар тест тапсырады, вот тестті орталықтан, облыстан жібереді, әр адам, әр мүшеге жеке-жеке. Семинар барысында азаматтардың сайлау құқықтарын сақтауда әкімшілік әділет тақырыбы, сотқа дейінгі тәртіп және алдағы референдумда сайлау мен дауыс беру туралы бірқатар маңызды мәселелер көтерілді. Істерді қараудың қандай ерекшеліктері бар? Назар аударған келетіні бірінші және ең маңызды ерекшелік. Әкімшілік рәсімдік іс жүргізу кодексі бойынша сотқа дейінгі тәртіпті міндетті түрде сақтау. Біз де сайлау комиссиясының мүшелері Учаскелік сайлау комиссиясының мүшелері жататын лауазымды тұлғалардың іс-әрекеттеріне сотқа дейінгі шағымдану тәртібі әдепкідей белгіленген. Оған бізде сайлау комиссиясының мүшелері учаскелік сайлау комиссиясы жатады. Бұл жағдайда бізде сайлау комиссиясы емес, референдум комиссиясы деп айтқанымыз дұрысырақ болады. Мұндай кездесу қаламыздың Достық үйінде де өтті. Оған Курчатов қаласының аумақтық референдум комиссиясының төрағасы қатысты. Өз кезегінде референдум комиссиясының мүшелері алдағы дауыс беруге қатысты сұрақтар қойып, тәжірибе алмасты. Осы Семей қаласындағы 149 сайлау учаскесінің төрайымдарының орынбасарларымен түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Облыстық территориалдық сайлау комиссиясы осы бүкіл Қазақстан Республикасындағы референдумға байланысты түсініктерін жүргізіп жатыр. Түсінік ақпараттар бізге беріліп жатыр. Осы берілетін ақпараттардың қорытындысы бойынша күннің аяғында біз барлықтарымыз сауалнамаларға толық жауап беріп, өзіміздің біліктілігімізді арттырып жауап береміз деп ойлаймыз. Мы задаем вопросы. Біз сұрақтар қойып, осындай оқытулар кезінде тәжірибе алмасамыз. Соңында біз референдум өткізуге дайындалып, халықтың сұрақтарына жауап беруге дайын болу үшін тест тапсырамыз. Сол арқылы сертификат аламыз. Осылайша референдум комиссиясының мүшелері алған сертификат оларға халық арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізуге және республикалық референдум туралы қажетті ақпаратпен қамтамасыз етуге, сондай-ақ ең бастысы біліктілігін арттыруға мүмкіндік береді. Аслан Ертісбаев, Талшын Шәкіртхан, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.